Достар, сіздермен бірге болған Нұресен KZ. Мен бүгін өзімше өзімнің рубрикаларымды көрсетемін. Яғни мен бұл видеода бұл да жақсы айналады. Міне, бір, екі, үш, төрт, бір, екі, үш, төрт, бір, екі, үш, төрт. Бұл рубригімді әкем сатып алып берген маған. Міне. Баяғыда бұны сатып алған кезде басын алынбайтынын білгем, алынатынын білген жоқпын мен. Мына жағы алынбайды, тек мына жағы ғана алынбайды. Ай. Ай, алынбайды, көрдіңіздер. Міне, мыналар ғана алынады. Бұл куб өте жақсы айналады. Енді менің екінші куб рубигіме көшейік. Ол, яғни, домалақ куб рубигі. Міне. Бұны мынандай төртбұрыштыға әкелу керек. Ал былай әкелмесең, айналмайды. Ал төртбұрыштыға былай әкелсең, айналады. Міне, өте жақсы айналады бұл куб рубик. Маған екі куб рубик те өте қатты ұнайды өзіме. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз. Сегіз, сегіз, ей. Сегіз, тоғыз, 10. Міне, араластырып тастадым, көріп тұрғандарыңыздай. Міне. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, 10. Ал жарайды. Менің төртінші, үшінші куб рубигіме көшейік. Міне. Ол, яғни, 2 на 2 куб рубигі. Бұл куб рубик те өзіме жақсы, қатты ұнайды. Үш, төрт, бес, алты. Міне, бұл да жақсы айналады. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, бесеу. Міне, бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Араластырып тастадым, міне, көріп тұрғандарыңыздай. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті. Міне. Бұл куб рубик те жақсы айналады. Бұл да, мына үшеуі де маған қатты ұнайды. Яғни мыналар үш куб рубигім де өзіме де қатты ұнайды. Ал жарайды, менің үшінші куб рубигіме көшейік. А, ойбай, төртінші деген. Яғни ол Мегамикс. Бұл куб рубик те өзіме қатты ұнайды, жақсы айналады. Бұның төртіншісін де сатып алғам. 10. Жақсы айналады бұл да. Міне, бұл да жақсы айналады. 2 на 2, яғни бұл Айбар шоуда да бар. 2 на 2 да да бар. Үш бұрышты да бар. Мына, ал бұл менің кішкентай інімде ғана бар. Кішкентай інімде бар. Ал жарайды, менің бесінші ма? Ал, иә, бесінші куб рубигіме көшейік. Яғни ол, атын білмеймін, бірақ кешіріңіздер. Бұл куб рубик те жақсы айналады. Міне. Көріп тұрсыздар. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Араластырып тастадым, міне. Бір, екі, үш, төрт. Міне, үш бет алды. Бұл куб рубик те жақсы айналады. Өзіме де ұнайды. Бұны мен кеше ғана сатып алдым. Адам деген магазиннің атына. А, магазинге барғам. Сонымен осыны сатып алдым. Ұнайды өзіме де. Ал жарайды, менің новый, жап жаңа спиннер куб рубигіме көшейік. Ал Бұны мына жаққа тарта тұрайық. Яғни ол не? Бұл спин бе деп тұр. Міне, оқыңыздар. Міне, спин. Бұны да мен бүгін сатып алдым. Мен бұны, міне, азанда барып, үйге қайтып келдім. Бұны мен бүгін сатып алдым. Бұл да жақсы айналады. Міне, міне, спиннер, тап таза спиннер. Және де былай істенеді: біреу, екеу, үшеу, төртеу. Жоқ, араластырып тастадым. Мына қараңыздар, міне, көрдіңіздер ма? Араластырып тастадым. Міне, көк тұратын еді. Және де, міне, көк мына жақта. Ал енді оны былай істейміз: біреу, екеу. Міне, міне, қазір, міне, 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 міне. Бұл спиннер, спиннер тап таза. Міне, міне, қараңыздар, спиннер. Аяғында домалақтарын көріп тұрсыздар ғой. Міне, ортасында домалақ. Міне, өзіме де ұнайды бұл. Міне, құлаққа тисе, жаман ауырады. Айбай, бұл спиннер кубик өзіме де ұнайды. Міне, күшті. Қараңыздар. Спиннер. Ал, жарайды, бұл мына жаққа салып қояйық. Ал, жарайды, бұл видео сіздерге ұнаса, лайк және комментарий, және де комментарийға жазыңыздар. Әсіресе подписаться етіңіздер, достар. Маған 100 подписчик